Армыстар қадыр менді көрермендер, эфирде географиялық картада 53 градус ендікте 69 градус бойлықта орналасқан Көкшетау қаласының тарихынан сыр шертетін 53-69 бағдарламасы. Біз өздеріңізге әдеттегідей қаланың көрікті нысандарымен таныстырып, жаңа ғимараттарын көрсетеміз. Бағдарлама тізгіншісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Хабарымызды бастамас бұрын алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Жылдың соңғы айында Көкшетауда қандай нысандар пайдалануға берілді? Бұл туралы Көкшетау айдарынан көресіз. Ақан сері ескерткіші жайында не білеміз, сол үшін көкке қол созған шаһар айдарын тамашалаңыз. Біздің қала тұрғындары айдарында ақ халатты Абзалжан, Көкшетау қалалық ауруханасының бас дәрігері Серік Кәкенов жайында айтамыз. Ел тәуелсіздігі қарсаңында шаһарда тұрғындарға 45 пәтерлі үй табысталды. Бұл үйде 1 бөлмелі 18, 2 бөлмелі 10 және 3 бөлмелі 17 пәтер бар. Баспаналы болғандарды облыс әкімі Мәлік Мырзалиннің өзі құттықтады. Баспана кілттері тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларына үлестірілді. Пәтерлі болғандардың қатарында Айжамал Ташетова да бар. Мен бүгінгі осы күнге дейін жалдамалы пәтерде тұрып жаттым. Пәтер алып жатқаныма өте қуаныштымын. Мен 6 жыл бойы жинақ банкісіне ақша жинап, жинақ шотын аштым. Бүгінгі күні осы пәтерге қол жетіп отыр, оған өте қуаныштымын. Және де облыс әкіміне, қала әкіміне шын жүректен алғысымды білдіргім келеді. Қазақстанымыз жасай берсін, гүлдене берсін Қазақстан. Сондай-ақ шаһар тұрғындарына керемет сый жаңа неке сарайы пайдалануға берілді. Құрылысы 3 жылға жалғасқан нысанға 840 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Осы уақытқа дейін неке қию рәсімі шағын ғимаратта жүргізілетін. Ашылу салтанатында 8 жас отбасының некесі қиылды. Оларға облыс әкімінің атынан арнайы сыйлық та табысталды. Неке сарайында некелеріміз қиылып жатқанға өте қуаныштымыз. Басқа да отбасыларға да бақыт тілеймін. Неке сарайы Қопа көлінің жағасында орналасқан, сәулеті келіскен шаһарға көрік беріп тұрған ғимарат. Сондай-ақ желтоқсан айында құқық қорғау қызметтерінің орталығы ашылды. Осыған орай салтанатты түрде лента қию құрметі өңір басшысы Мәлік Мырзалин мен Ақмола облысының прокуроры Тимур Тәшімбаевқа берілді. Тұсаукесер рәсімінен кейін өңір басшысына орталықтың жұмыс барысы таныстырылды. 190 шаршы метрлік ғимаратта орналасқан жаңа нысанда бүгінде 8 бірдей терезе жұмыс істейді. В данном центре саккумулированы. Аталмыш орталықта бір терезе принципі бойынша көптеген мемлекеттік органдардың қызметтері көрсетіледі. Осылайша біз халыққа жақын болуды көздеп отырмыз. Бұл жерде пробация, әкімдік қызметкерлері, адвокаттар мен медиаторлар, кезекші прокурордың барлығы бір жерде отырады. Құқығы бұзылған кез келген адам осы жерге келіп, тегін құқықтық көмек ала алады. Аталмыш орталықтың ашылуы құқық бұзушылықтарды төмендетіп, халық тарапынан сенімділікті арттыруға бағытталған. Жалпы құқық қорғау қызметтерін көрсету орталығының артықшылығы оның бір терезе принципі бойынша жұмыс істеуі, яғни тұрғындар алысқа бармай-ақ өздеріне қажетті қызмет түрлерін осы жерден ақ ала алады. Орталыққа келген азаматқа бірден өзін мазалаған мәселе бойынша көмек көрсетіледі. Кей жағдайда мүмкін оған жазбаша өтінім берудің қажеті де болмайтын шығар. Осылайша біз жазбаша талап арыздардың санын азайтуды жоспарлап отырмыз. Көптеген мәселелер орнында шешілетін болады. Әкімшілік кедергілер біршама жойылады. Бүгінде орталықта облыс тұрғындарының қолайлылығы үшін жағдай жасалған.
күту залы, балаларға арналған шағын алаң, қызмет көрсету залдары жұмыс істеп тұр. Барлығы жаңа құрал-жабдықтармен жарақтандырылған. Орталық дүйсенбі мен жұма аралығында таңғы сағат 9-дан кешкі 6:30-ға дейін тұрғындарға қызмет көрсетуге әзір. Ал болжам бойынша 2018 жылға қала қазынасына түсім 21 миллиард 534 миллион теңгені құрайды. Бюджеттің негізгі бөлігі әлеуметтік салаға бағытталған. Оған жалпы қаржының 42,3% жұмылдырылған. Бұл шаһардың жыл санап дамып келе жатқандығын, өңірдің өрге өрлеуіне жағдайдың жасалып отырғандығын аңғартса керек. Көкке қол созған шаһар айдарының бүгінгі нысаны 1991 жылы тамыз айының бірінде салынған Ақан сері ескерткіші. Қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша, Ақмола облысының Көкшетау қаласында 37 ескерткіш бар. 37 ескерткіштердің ішінде, яғни жергілікті маңызы бар, яғни мемлекеттік тізімге енген осы Көкшетау қаласының көрікті жерлерінің бірінде орналасқан ескерткіштің бірі бұл Ақан сері мен Біржан сал. Яғни қысқа айтып кететін болсақ, Ақан сері мен Біржан сал бұл 1991 жылы 1 тамызда салынған ескерткіш. Осы Ақан сері мен Біржан сал ескерткіші бұл енді ол ақын импровизатор деп айтамыз. Осы Көкше жерін осы сал серілер елі деп айтады. Сондықтан сал серілер елі болғандықтан Ақан сері мен Біржан салды біз осы жердің азам несі деп айтамыз, визитная карточка деп айтамыз ғой, орысша айтсақ. Сол қазір карточкасына кіріп тұр. Енді қысқаша ескерткішке байланысты айтатын болсақ, 91 салынған кезде, яғни ескерткіштің мүсіннің биіктігі 2,5 болса, тас тұғырдың биіктігі 3,5. Жалпы айтқанда 6 метрлік ескерткіш болып саналады. Осы ескерткіштерге сонымен қатар қазіргі таңда көптеген жұмыстар атқарылып жатыр, яғни олардың осы ескерткіштер біздің Көкшетау қаласының Ақмола облысының киелі жерлер картасына енген болатын. Осы орталықтың негізгі жұмыстарының бірі осы насихаттау жұмыстарына, осы Көкшетау қаласымен бірге университеттер мен колледждер қатысып насихаттау жұмыстарын жүргіземіз. Біздің қала тұрғындары айдарының алғашқы кейіпкері Көкшетау қаласының құрметті азаматы, қалалық аурухананың бас дәрігері Серік Кәкенов. Ол 1953 жылы Еңбекшілер ауданында дүниеге келген. Ауырып емізегендерге шипа беретін қадірлі мамандықты таңдауына басты себепкер анасы. 1971 жылы ол Қарағандыдағы медициналық институтты тәмамдап, туған жері Степняк қаласына оралып, сол жерде 22 жыл хирург қызметін атқарады. Ал одан кейін жыл өткесін бас дәрігердің замы болдым. Сосын Москвада үлкен оқу бітіріп 6 жылдық международный курс дейді. 77-де институтты бітірген соң, сосын 85-де кеттік сонда оқуға Москваға. И 87-де бас дәрігер болып шықтым сол районда. Сонда бұрын Шушинский район жерген бас дәрігер болды. Куйбышевский, Арықбалыққа ешқайда бармадым, сол елде отырам деп. Елде жүрем. Сол 87-де как раз бас дәрігерлерді не назначали, а выборлар болды. Сол коллектив өзі сайлаған. Сол сайланып. Сонда 99-ға дейін. 99 жылы осы Ақмола облысы жаңадан құрылды ғой. Сонда осы облысқа шақырып, зам боласың келін деп. Әлі тоже бармайын, жоқ,
елді қимаймыз, елді отырамыз. Десе де аз кем ойлана келе дәрігер нақты шешімін айтып, ұсынысты қабылдайды. Сөйтіп 1999 жылы облыстық денсаулық сақтау басқармасында 6 жыл қатарынан жұмыс істеп, 2005 жылы осы қалалық ауруханаға бас дәрігер болып келеді. Содан бері осы аурухананың гүлденіп өркендеуіне сүбелі үлесін қосып, аянбай тер төгуде. Оның бұл еңбегін әріптестері де ерекше бағалайды. Мен Серік Абдусымов 2008 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатырмын. Осы уақыт арасында көп өзгерістер ауруханада болып жатыр. Соның ішінде бір материалдың техникасы базары жақсарды, больницаның көрсеткіштері көбейді, жақсарды. Оның дәлелі былтыр 2016 жылы біздің больница көрсеткіші бойынша республика арасында 170 ауруханадың ішінде 9-шы орын алды. Осы кісімен бірге жұмыс істеген уақыттың арасында высокий технологиялық операцияларды хирургиядан, тамыр ауруларынан, гинекология ауруларынан үлгердік. Он как руководитель очень требовательный. Ол басшы ретінде өте талапшыл, білікті маман. Оның жақсы бір қасиеті бас дәрігер ретінде бар жауапкершілікті өз мойнына ала білетіндігі. Серік Қабдөшұлына толықтай сенім білдіруге болады. Емделушілер де үнемі жақсы пікірлер айтып жатады. Бас дәрігеріміздің еңбекқорлығының арқасында ауруханамыз материалдық техникалық тұрғыда өркендеп келеді. Серік Кәкенов тек дәрігерлердің біліктілігіне ғана емес, сондай-ақ тазалық жағына да баса назар аударады. Емделушілерінің сырқаттан айығып қана қоймай, еркін демалуына да жағдай жасаған дейді қызметкерлері. Өздеріңіз көргенде біздің қалалық ауруханада өте әдемі, таза, жақсы, алдында гүлдер өсіп тұр, ағаштар өсіп тұр. Оның барлығы әрине біздің басшымыз Серік Қабдөшұлының еңбегі. Ол кісі өте тәртіпті жақсы көреді, тазалықты жақсы көреді, соны бізден де талап етеді. Енді мен ойлайым, біздің ауруханада біздің науқастарымыз тек қана ем алмай, сонымен бірге демді алады. Біздің қалалық басшысы Серік Қабдөшұлына осындай жағдай жасап, бізді жақсы ауруханада жұмыс істеуге мүмкіндік беруені үшін көп рахмет. Ауруханаға келген емделушілер де ақ халатты абзал жанның қызметінен хабардар. Оны айрықша құрметтеп, білікті де білімді халқының жанашыр тұлғасы ретінде таниды. Городской больницаның бастығы әрдайым ауруларды келіп, көріп, көмегін беріп, тексеріп жүргенді. Мен осында больницада жатқан бір рет. Онда көрдім бұл кісіні. Сосын газеттен, бұқпадан солай оқимын. Жақсы жұмысы бәрі алда, адамның денсаулығын ойлайтын ең жақсы адам деп білем мен өзім. Өзім 9 баланың анасымын, өзім баламдай көрім менді. Серік Кәкеновтың еңбегі бағаланып, ие болған марапаттары да жетерлік. 2011 жылы ол Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау саласындағы үздік менеджер атағын алды. Жоғары дәрежелі хирург 2012 жылы Көкшетау қаласының құрметті азаматы атағын иемденді. Тек өз саласында ғана емес, сондай-ақ шаһардың дамуына да үлесін қосып келеді. Қаладағы бірқатар көшелердің әдемі қалыпқа келуіне мұрындық болған ол, елге адал қызмет етуді басты міндеті санайды. Қала дұрыс болсын, қаламыз әдемі болсын. Қаламыз жарқырап тұрсын дегенде, қала сыйлы болсын, қалығымыз өмірін жақсы сүріп, балаларымыз школға оқып, бәріміздің міндетіміз сол ғой. Осы өзіміздің үкіметімізді, қаламызды сыйлайық, өзіміз балаларымызға жақсы қала қалдырайық, жақсы ат қалдырайық деп солай істеп жүрміз. Туғаннан осы жерге, елге дұрыс жұмыс істейік, шын жұмыс істейік, жаңа айтып шықтым ғой. Қазір де осы нені алғасын, құрметті адам Көкшетаудың удвойне обязывает дейміз. Онда жұмыс істеп, таза істеп, артымызға кір келтірмей, өзімізге, семьямызға, ұрпағымызға. Школда да солай оқығанбыз, жақсы оқып. Только шындық деп, өтірік айтпайық, ұрламайық. Только осы жақсы еңбек жасап, елімізге, елімізді көркейтіп, елімізді көтеріп,
қаламыздың, қалықтарымыздың тұрмысы дұрыс болсын деп, сонысы дайымыз, солай жүреміз жұмыста. Елім деп емірене ратаның емес, адамның баласы. Осында ел ағаларының қатары көбейсе екен дейміз. Сонда қарапайым халықтың қамы үйттеліп, жағдайы түзеліп кете қоймаса да, жақсының жақсылығына бөленеді. Біздің сіздерге айтарымыз көп алайда, тізгін тартар уақыт келіп жетті. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.